Қайырлы күн. Металлургия білім бағдарламасының студенттеріне арналған металлургия өндіріс негіздері пәні бойынша дәріс беруші Әбдіршит Асылбек Мейрамханұлы. Дәріс нөмір 5. Шойын металлургиясы. Дәрістің мақсаты: домналық цех жұмысының сұлбасымен домналық пеште өткізетін физика-химиялық үрдістерді оқып білу. Дәріс жоспары: домна өндірісінің шикізаттары, домна пеші, домналық үрдіс, құймалық шойын өндірісі. Кілт сөздер: шойын, домна пеші, құдық пеш, магнетит, гематит, сидерит, калашник, шахта, иқша, көрік, көмірқышқыл газы және тотықстану. Шойын дегеніміз не? Шойын темірдің 2,14% астам, әдетте 3-4,5 көміртегінің қорытпасы. Көміртегі шойында темір карбиді цементит түрінде, ақ шойын немесе бос графит түрінде сұр шойын болады. Шойын темір кендерінің домналық пештерде балқыту жолымен алынатын бастапқы орын. Арналу мақсаты мен химиялық құрамы жөнінен шойындар қайта өңделетін, яғни болат болып қайта өңделетін, яғни домналық пештердегі 80-нен астам пайызы қайта өңделетін шойын болып табылады. Ал құймалық шойындар бұл, яғни машина жасау заводтарында фасондық құймалар өндірісінде қолданылады және арнаулы болып бөлінеді. Домна өндірісінің шикізаттары. Домна өндірісінің шикізаттары темір кені, қождама, отын, ауа болып табылады. Темір кені бұл құрамында темірді бөліп алу экономикалық тиімді болатын тау жынысын айтады. Темір кені темір құрамдас минералдар мен бос жыныс қоспаларынан тұрады. Бос жыныс құрамында әртүрлі қосылыстар, соның ішінде кремнезиум, глинозиум, кальций оксиді, магний оксиді кіреді. Темір кенінің домна пешіндегі балқытуға жарамдылығы темірдің мөлшеріне, бос жыныстың құрамындағы фосфор мен күкірт, мышьяк және зиянды қоспалардың концентрациясына байланысты. Құрамындағы темірдің тотықстану жылдамдығымен анықталатын кеннің тотықстану қабілеті маңызды рөл атқарады және ол темір тотығының табиғатына, кеннің тығыздығы мен кеуектілігіне байланысты. Кен неғұрлым тығыз, кеуекті аз болса, соғұрлым оның тотықстану қабілеті нашар болады. Шойын өндіру үшін темірдің келесі негізгі минералдары: магнетитті теміртас немесе магнетит фермош түрінде кездеседі. Бұл, яғни магнетит қасиетке ие, кеннің түсі күңгірт, жоғары тығыздылыққа ие. Келесі қызыл теміртас немесе гематит. Бұл темір 2O3 сусыз оксид түрінде темірдің құрамындағы 60%-ға дейін темірден тұрады. Қызыл теміртас құрамында зиянды қоспалар, күкірт, фосфор аз болады. Магнетитпен салыстырғанда оңай тотықстанады. Осы қасиеттерінің арқасында қызыл теміртас ең жақсы темір кенінің қатарына жатады. Келесі қоңыр теміртас. Бұл темірдің сулы оксиді, яғни темір 2O3 көбейтілген 3H2O. Бос жыныс әдетте күкірт және фосформен ластанған. Кендегі темір мөлшері 30%-ға жуық. Жақсы тотықстанатына байланысты қоңыр теміртас кедей кендердің пайдалану тұрғысынан экономикалық тиімді. Келесі шпатты теміртас. Бұны әдетте сидерит деп атайды. Бұл, яғни темірдің карбонаты түрінде темірдің 30-40%-ға дейін кездеседі. Сидеритті кен жоғары тотықстану қабілеті мен күкірт пен фосфордың аз мөлшерімен сипатталады. Келесі домна пеші. Бұл пешке тоқталсақ, домна пеші ол, яғни шахталы тік пеш. Қазіргі заманда бұл пештердің жалпы биіктігі 80%-ға жетеді. Пайдалы көлемі 5600 метр кубқа дейін жетеді. Домна пешін отқа төзімді аса берік кірпішпен қалыңдығы 1 метрден артық етіп қалайды. Сыртында қалыңдығы 30-40 мм болат бүркештермен қапталайды. Оның көлемі
3000 метр куб тонна пештің тәуелдігіне 60.000 тоннадан шығарады. Яғни қазіргі таңда металлургиялық тонна пештің сұлбасы келесі суретте көрсетіледі. Шикі материалдар өздігінен аударылатын вагондар арқылы келеді. Бұл ең бірінші бұл жерде шикі, яғни бірінші бұл вагон таразы. Ең алдымен вагон таразыға келіп, шикра материалдары өлшенеді. Бұл вагон таразыдан шанапқа түседі. Бұл шанап бізге яғни жүктеу, яғни скифтерге беріледі. Бұл яғни вагоншалар. Бұл жерде бұлар жоғары биіктікте жоғары қарай жүріп, пештің түсіргіш құрылғысына келеді. Бұл жерде түсіргіш құрылғы, яғни мына келген темір кені, қождама және әктасты қабылдап алады. Одан кейін түскен материалдар екі конус болады, екі конусқа түседі. Бірінші конус, кіші конус, үлкен конус. Бұл жерде ең алдымен кіші конусқа келіп түсіп болғаннан кейін үлкен конусқа түседі. Яғни үлкен конус ол кезде жабық тұрады. Оның себебі іште жиналған, қыздырылған ауаны жылуды сыртқа шығармас үшін. Содан кейін кіші конус жабылады, үлкен конус ашылады. Үлкен конус ары қарай пеш мойындығына беріледі. Одан кейін үлкен шахта, одан кейін пеш қазан, одан кейін ықша, одан кейін көрік, сосын пештің табаны. Ал мына 11 пешке жоғары 400-500 градуста ауа қыздырғыштар көмегімен пешті қыздырады. Пештен шыққан газдар ол газ тазарту жүйесіне барады. Олар ауа қыздырғыштарға беріп, қалған бөлігі шыққан газды сақтайтын неге жібереді. Ал қалғаны ауа қыздырғыштармен пешке жүктеледі. Бұл жерде айтып кететін жайт, темір кенінің фракциясына мән береді. Яғни қождама, әктас және де берілген материалдар біркелкі фракцияда болады. Яғни ол жоғарыдан төмен қарай барлық материалдар құлау жылдамдығымен құлайды, төменнен ыстық газбен үру нәтижесінде темірдің тотықстану ережесіне келеді. Яғни бұл домна пешінде бірнеше жаңа айтып кеткен ауа қыздырғыштар болады. Бұлар яғни каупермен жабдықтырған, әдетте оның саны 3-тен кем емес, немесе 4 болады. Бұл яғни ауа қыздырғыштар яғни 1200-1300 градуста қыздырылып пеш формасына береді. Бұл біздің жаңағы тотықстандық, яғни кокстың тотықстануына келеді. Сол шыққан пештен шыққан өнімдер, олар жаңа түтін ең бірінші газды тазарту құрылғысына өтеді, одан кейін олар түтін мұржасында жиналады. Бірінші ауа қыздырғыштың салмағы суыған кезде, ал екінші қыздырғыш ол салмағы қызған кезде керек болады. Бұл яғни екеуі автоматты түрде ауысып отырады. Ауаны қыздыру үрдісі айтарлықтай қарқындатуға мүмкіндік береді. Домна пешінің өнімділігін арттыру үшін дефицитті кокс үнемдеу мақсатында келесі шаралар қолданылады. Ол яғни ылғалдылығы тұрақты ауа үрлеу, мойындық астында жоғары қысымды ұстау, оттегімен байытылған ауа үрлеу және форма арқылы табиғи газ, мазут, көміршаны үрлеу. Барлық негізгі үрдістер бұл материалдарды дайындау, жүктеу, пештің жұмысын қамтамасыз ету, қожбен шойында
қожбен шойынды тасымалдау, яғни толық автоматтандырылған және механикаландырылған. Домналық үрдіс. Енді біз домналықта болатын реакциялар және олардың жіктелуіне тоқталамыз. Бұл жерде домна пешінде әртүрлі температуралар, яғни пештің құрылысына қарай болады. Ең бірінші мойындықта жүктелген шекара материалдар 200-300 градус температураға түседі. Одан кейін материалдардың төмен түсуіне байланысты, яғни төмен түскен сайын температура жоғарылайды. Максимум температура 1900-2100 жетеді, ал көрікте 1450-ге дейін болады. Фурма ауа қыздырылған кезде кокстың көп мөлшері бірінші, яғни көміртек плюс O2 CO плюс Q, бұл яғни ең бірінші болатын реакция. Келесі түзілген көмірқышқыл газы, яғни кокстың қатты көміртектермен әрекеттесіп, екі көміртегі оксидіне тотықстанады. Бұл яғни CO2 плюс C 2CO2. Яғни пештің жоғары жағынан материалдар түсіп жатқан кезде бірінші реакция болады. Одан кейін қалған көміртегі, яғни осы түзілген CO2 әрекеттесіп 2So-ға айналады. Келесі темір келінмен кездескенде келесі реакциялар болады. Бұл яғни феррум 2OH CO феррум 4-ге, феррум 4 феррум О-ға, феррум О CO-ға айналады. Бұл барлығы яғни жылудың ол эффектісін береді, яғни жоғары салыстырмалы жоғары температуралы. Бұның барлығы яғни Байков ережесі сияқты Байков ережесі сатылап жүреді. Келесі темірдің, бұл жерде темірдің қатты көміртегізімен тікелей тотықстанады. Бұл көбінесе көріктің бойында жүреді. Ол феррум С плюс феррум. Бұл реакциялар жылуды жұта жүреді. Бұл пеш қазанында және ешқаның жоғары бөлігінде өте жоғары температура жүреді. Бұл яғни темірдің тікелей тотықстануына келеді. 900 мың градуста температурада темір оксиді тек қана тікелей жолмен тотықстанады. Әдетте домна пешінде газдармен, яғни жанама жолмен 60-70%, ал қатты көміртегімен 30-40% тотықстанады. Тотықстану үрдісі аяқталған соң 1300-1400 градуста темір губкасы қатты, яғни масса күйінде болады. Бұл яғни 1536 градуста. Темірдің көміртегі оксидімен немесе тікелей тотықстану нәтижесінде темір карбидтер түзіледі. Яғни темір плюс 2CO феррум 3С плюс CO2 ары қарай қатты көміртегімен әрекеттесіп өтеді, ал тікелей феррум плюс С феррум 3С болады. Келесі слайд. Бұл яғни цементиттің темір жақсы ериді, оны көміртектендіреді. Осының нәтижесінде балқу температурасы әлдеқайда төмен темір мен көміртегінің қорытпасы түзіледі. Жоғары температуралы аймақтарда бұндай қорытпа сұйық күйге өтіп көрікке жиналады. Темірдің тотықстануы және көміртектенуімен қатар кремний, марганец, фосфор және басқа элементтердің тотықтары, яғни оксидтер тотықстануы олардың еруіне де орын алады. Домна пешіне шекара материалдарының бүкіл фосфор тотықстану шойын құрамына өтеді. Шойындағы фосфор концентрациясын реттеу шекарамын таңдау арқылы мүмкін емес. Келесі зиянды қоспа ол күкірт. Оның негізгі пайда болу көзі кокс болып тұрады. Күкірттің жартысы жуығы пештің жоғары горизонттарында, яғни пеш мойындықтарында, яғни газ түрінде SO2, H2S түрінде бөлініп кетеді. Күкіртті барынша азайту үшін ол яғни десульфурация әдісі жүреді. Ол яғни қождың құрамын реттеу актив мөлшеріне байланысты. Қождың жоғары негізділігі домна пешінде көрігіндегі жоғары температура күкірттің жақсы еритін сульфидтің күйінде кездеседі. Оның бөлінуі яғни феррум С плюс кальций С феррум О. Яғни осы реакция бойынша біз күкірттен құтыла аламыз. Қождың түзілуі пеш қазан облысында 1200 градуста бошыныспен
балқығанда жүреді. Түзілген қож көрікке ағып шойын қабатының бетінде жиналады да периодты түрде қож ағын өзегіне шығарылады. Қож негізді қышқылды оксидтерден тұрады. Домналық қождың негізгі сипаттамасы оның негізділігі, ол негізгі оксидтердің қышқылды оксидтерге қатынасымен анықталады. Әртүрлі шойындар мен ферроқорытпаларда қождың негізділігі 0,9-дан 1,4 аралығында болады. Негізділік неғұрлым жоғары болса, шойынның десульфурациясы соғұрлым жоғары болады. Шойын пештен ағын өзектер арқылы күніне 4-6 рет шығады. Шойын науа арқылы сыйымдылығы 100 тоннаға арнайы шойын тасушы пештерге құйылады. Ал олар темір жол құю машинасына жөнелтіледі, немесе әрі қарай болат өңдеуге жағдайға арналған жинағыштарға, яғни миксерлерге құйылып, ол яғни болат балқыту аймағына тасымалданады. Құю машинасы шойын қалыптарға құралған тұйық конвейер түрінде болады. Қалыптарға құйылған шойын қатайып, суығаннан кейін төңкеріліп, массасы 55 килограммға дейін шойын, яғни құймалары, яғни темір жол вагондары деп басқа зауыттарға жөнелтіледі. Домна пешінің негізгі көрсеткіші ол ПКХ-ті, бұл яғни пайдалы әсері коэффициенті, бұл яғни бұл 1 тонна шойын балқытуға есептеледі. Ол ПКХ В бөлінген G, бұл яғни бірінші шойынның көлемі, сосын шойынға кеткен жаңағы шикізат материал мөлшері арқылы анықталады. ПКХ бұл яғни өте әсерлі коэффициент, бұл яғни бұл қазіргі кезде негізгі шойын өндірісінде 0,4-0,7 аралығында кездессе, қазіргі таңда отандық шойын балқыту домна пештерде ол 0,55-ге дейін кетеді. Кокстың құны шойынның құнының 40-50%-ын құрайды. Кокстың меншікті шығыны шикрам сапасына, яғни үрленетін ауаның қыздыратын температурасына, оттегінің байытылуына, газдардың жылуы, физикалық жылуына және тотықсану қабілетінің пайдалану дәрежесіне байланысты. Отандық домна өндірісінде 1 тонна қайта өңделетін шойынға меншікті шығын, яғни кокстың шығыны 550 килограммды құрайды, ал алдыңғы қатар елде бұл 470-490 мыңға дейін төмендетілген. Келесі құймалық шойын өндірісі. Бұл құймалық шойын өндірісі, яғни құдық пештерде, электр доғалы пештерде, индукциялық пештерде болады. Құймалық шойын өндірісінің бұл яғни пеші, ең бірінші бұл яғни колонналар, пеш ұстап тұратын, сосын тірек плитасы, яғни жүктеу, шикізат материалдары, отын қождамалар, яғни жүктеледі. Сосын жүктеліп болғаннан кейін жүктеу терезесі арқылы, яғни вагоншалармен жүктеуді терезе арқылы қабылдайды. Сосын бұл жерде шахта, бұл шахтада барлық материалдар жинақталып осы жерде болады. Одан кейін бұл яғни үрлеу формасы, бұл үрлеу формасында үрледі. 6 бұл яғни жинағыштар, 7 қож ағын өзегі, 8 шойын өзегі. Құдық пештердің жұмыс істеу принципі төмендегідей. Ол кезекті ең бірінші жөндеуден соң пеш шахта формасына, пеш диаметрінің биіктігіне кокс толтырылады. Содан кейін металдық шик құрам, яғни кокс қождамалар келеді. Қождама ретінде қолданады. Кокстың бірінші бөлігі тұтанып жанғаннан кейін формалар бойынша ауа үрлене бастайды. Балқытылған металл толық жиналып, периодты түрде шығарылып отырады. Кокс шығынын азайту үшін ауаны негізі 350-550 градусқа қыздырады. Келесі дәріс бойынша бақылау сұрақтар. Шойын дегеніміз не және көміртегі мөлшеріне байланысты шойын қалай бөлінеді? Темір кенінің қандай түрлері бар? Домналық пештер, яғни қандай бөліктерден қандай қызмет атқарады? Келесі домна пешінде негізгі реакциялар. Пайдалы көлемді қолдану коэффициенті дегенімізде ол қалай есептеледі? Құймалық шойын қандай агрегатта қолданады? Глоссарий, бұл жерде шойын бізде ол 2,4-ден астам, әдетте 3-4,5% көміртек қорытпасы. Ақ шойын бұл яғни темір карбиде, цементит күйінде болады. Ал келесі сұр шойын бұл бос графит күйінде болады. Қайта өңделетін шойын дегеніміз ол яғни болат өндірісінің негізгі шикізат материалы. Ал құймалық шойын дегеніміз бұл машина жасау заводтарында фасон құю өндірісіне қолданады.
Келесі магнетит, бұл яғни темірдің магниттік қасиетке есебінде минерал, құрамында 45-60%-ға дейін, феррум 3-4 болады. Келесі гематит, бұл сусыз қорытпасы, оның құрамында жоғары темірлі болады, яғни темірі 50-60%-ға болады. Келесі сидерит, бұл яғни кедей минерал, бұл жерде феррум СО3, яғни карбонат күйінде 30-40%-ға дейін болады. Шойын домна пеші, бұл вертикалы шахталы пеш, мойындық, ол пешке, яғни материалдар жүктеу, газ шығару арналған домна пешінің бір бөлігі. Бұл жерде осы дәріс бойынша қолданылған әдебиеттер тізімі. Дәріс аяқталды. Көп рахмет.